Ешкімге арқа сүйемей жетістікке қол жеткізу, бұл армениялық кәсіпкер әйелдердің ұстанымы. Олар өз идеяларын дұрыс жүзеге асырып, тынымсыз еңбектің арқасында биік шыңдарды бағындырған. Армениялық арулардың аяқ алысы туралы осы елдегі тілшіміз айтып берсін. Құрылысшы инженердің сәтті аспазшы атануы кез келген жас кәсіпкерге үлгі боларлық жағдай. 90 жылдары Сириядан қоныс аударған Алин Масрелян тұрмыстың тауқыметін көп тартты. Алғашқы шағын ғана цехті іске қосқанына 18 жылдың жүзі болды. Бүгінде Алиннің Ереванда үш дүкені бар. Тәтті тоқаштарын ол тіпті Ресейге де тасымалдайды. Басымнан қанша қиындық өткенін айтып тауыса алмаспын. Мемлекеттің қолдауынсыз бүгінгі күнге жеткенім менің кәсіпкер ретінде шындады. Тапқанымды тиімді басқаруды үйрендім. Ең бастысы да осы. Алин Масраляның бүгінгі мақсаты 170 миллион тұтынушысы бар Еуразиялық экономикалық одақ нарығына шығу. Сондағы бәсекеге төтеп беру. Үлкен нарықта кәсіпті жүргізудің жаңа тетіктері де айқындалған. Кәсіпкер франчайзинг тәсілі арқылы серіктестік құруға дайын. Мысалы, Қазақстаннан әріптестер табылып жатса, қуанатын айтады. Карина Бадалян өз кәсібін ашу үшін пәтерін сатуға мәжбүр болды. Өйткені тығырықтан шығудың жалғыз жолы сол еді. Филолог аз уақыттың ішінде менеджментті меңгерді. Оқу оқып дәріс тыңдамады, бірден тәжірибеге кірісті. Басшы қызметіне жету үшін ол еден де ыдыс та жуды. Аспазшы мен есепшінің де қызмет жолын еңсерді. Бүгінгі таңда бизнесвумен 18 адамды тұрақты жұмыспен қамтып, ешкімге қол созбайды. Керісінше, мүмкіндік болған кезде өзі қайырымдылықпен айналысады. Біз салық жүйесі мен кәсіпкерліктің ара жігін ажырата білуіміз қажет. Мемлекет салық есебінен күнелтеді. Сондықтан біз мемлекеттің құрылуында өз рөлімізді білуіміз керек. Онсыз нәтижеге жету мүмкін емес. Кәсіпкердің бағыты айқын, бағдары анық. Тек тынымсыз еңбек қана жетістікке жетелейтін жақсы білет. Екі жылдан кейін мейрамхана ашуды жоспарлап қойған. Бұл өмірдегі тағы бір белес. Республикалық жыл кәсіпкері байқауының екі дүркін жеңімпазы бұл мақсатты орындаудың әрбір қадамын бүгіннің өзінде саралап қойыпты. Маншық Мақсұтқызы, Лаура Жүсіпбекова, Аванес Акопян, 24 KZ, Ереван.